Президиумы мен саясатының басшысы, қазақ қоғамының қайраткері Қасымжанова Мархабат Ақжарқанқызы және де Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген танымал заңгер, Қазақстан Республикасының саяси аналар партиясының құрылтайшысы, төрайымы, қазақ қоғамының қайраткері Ризабекова Шолпан Бостанқызын құрметпен сахна төріне шақырайық ардақты ағайын. Біріншіден бүкіл Балқаш ауданына, Миялы ауылының тұрғындарына, осындай елімізге Димаш атамыздай, сондай-ақ Дәулетбектей ұл туған киелі жерге тиіп сәлем беремін. Мен ойлаймын, әрбір елдің бірлігі болса, берекесі болса, береке башы болса, ол ел еш уақытта ұтылмайды. Ұрпағы жақсы болса, баласы жақсы болса, ата-ана қартаймайды дейді. Сондықтан да мынау керемет ғажап өмірде өмірге келіп, ғажап өмірден өсіп өнген менің әріптесім, әрі мен Құрманалы ата мен апаның ең кенже ұлының қайынапасы болам. Менен бұрын өсіп кеттім ол. Самат деген күйеу балам бар. Міне біз әріптес қана емеспіз. Біз құда жекжатпыз. Сөзді көбейтпей қояйын, мен де азын-аулақ қазақтың айналайын шырын рахмет. Мынау 100 жылдық құран. Бірекелді 100 жылдық құран деп жатыр ардақты ағайын. Құрмет қошемет білдіріп қойыңыздар, сый-сияпат беріп жатыр. Мен де азын-аулақ зейнеткерлікке шыққаннан кейін кітап жазып, аздап, біз Дәулетбек екеуміз Динамо деген гимн жаздық, сөзін мен де жазған мен боламын. Енді кішкене аздап қобалжып тұрмын, шын айтқанда көптен бері сахнаға шықпап едім, кішкене қобалжып тұрмын. Қадірлі әріптесім, Қазақстан Республикасының құрметті азаматы, еңбек даңқы орденінің иегері, барлығы арғалай білесіздер өздеріңіз, қадірлі Дәулетбек Құрманалы ұлына. Ат төбеліндей боп туған даражан, 8 қырлы бір сырлы сыйы бар алған Алладан, сазгер әнші, кино актер, полковник ардагер. Қазақ елінің тәнті боп дүлдүліміз деп санаған дәулетінім, қадірлісің, мен үшін де жарығым, кісіліктің тумысынан бағалай білген парығын. Ата көрген, ана көрген, қасиетті өте. Пұт деген 40 жылдан астам білетін тұраушыларыңның бірі мен сенің. Сен мықтасың, аты өлімдей даражан. Ата-анасың біріндей сыйлап қараған, талай қиын қыстау кезеңдерді басына түскен көтеріп, сабырменен жеңе білдің рақымын күтіп Алладан. Жанбатаевтар әулетіне қасиетті ұялап қыдыр қонған, Жетісу өлкесіне атанаң үлгі болған, әкең болды қаранар, анаң сенің бозінген, марқұмдарды алдынан жарылқасын жасаған, ұрпағының артында қалған елі тыныш болсын, басаман болсын. Дәулетжан, сен маған керім жол аштың, қоғамға қосып қайтадан. Потенциалыңыз мықты ғой, болмаңызшы жай табан.
береріңіз көп, қоғамға ақыл күш жетеді сізде деп Шолпан апаң, Гүлмира үшеуің жасартыңдар мені қайтадан. Кішкентай ауырыңқырап пенсияға шыққаннан кейін, өздеріңіз білесіздер, зейнетке шыққаннан кейін біз қалай кішкене қисайып қарап қаламыз ғой. Сонда мені түрткілеп, бауырым жатпаңыз, сіз қара табан болып кеттіңіз, жай ғана табан емес, қатарға қосылыңыз деп айдақтап алдына салып қатарға қосты. Содан барып мынау сіңілім, сосын айтамын, Дәулетжан, сен маған керім, өмірімде күлдіңіз ғой, мен де күлейін, өмірімде кездестірген жақсыларды сендердей, жүргенімде емханадан басқа жаққа сенделмей, жетекшім болдың осы үшеуің, мені керім бағалап, өзгелерді менен қатар қойып тең көрмей. Енді маған кәрілікті мойындауға жоқ уақыт, қоғамға керектігіңді сезінуде бір бақыт. Екен ғой айналайын адамдар, тұраушылар, болса тілеулес, Шолпан ханым, Дәулетжаным, Гүлмирадай тілегің болса мың бақыт екен. Осындай сені алдына салатын, сені жетелейтін, өзіңе сенімді болсаң да кейбір кезде зейнетке шыққан кезде әрбір адам өзін солай сезінеді, қоғамға керек емеспін, енді кімге керекпін деген сияқты. Сол кезде сені түрткі болып, артынан кешіріңіздер, итеріп, адам қылатын, кішкене адамды жаңа қоғамға қосатын жандар керек екен. Ел іші бақ дәулетті береке басшы болса, атана қартаймайды ұрпақ жақсы болса, демекші барлық Балқаш ауданының тұрғындарына тек жақсылық, амандық, саулық тілей отырып, орталарыңыз Дәулетбектей бетке ұстар зор тұлға, мақтан тұтар ұлдарды, алтын құзақты аналар көп әкелсін. Елімізде бейбітшілік, ту желбіреп, көргенімізден көрер қызымыз көп болсын, жарандар. Мен де мынау 5-6 кітап шығарған автормын. Сол кітабының бірін сыйлай отырып, және жақсы еркектің артында мықты тірек болып тұратын әйел тұрады. Мен Шынар Құдаша әрі келініме жаңағы Құранмен бірге мынау енді орамал том болмайды, жол болады шырағым. Көптен көріп сені осындай бір сияпатыңды көрсете алмай жүр едім, атналайын. Мен шығармашылық жасамағанда киметтерде қалжыңдап отырмайды. Атапынға келсек, екеуміз бірге қызмет істедік. Иә, суретке келдік.